Биыл сәуірдің бірінен бастап НРС компаниясына қарасты қазақстандық кәсіпорындағы өндірістік қызметкерлердің де жалақысы орташа алғанда 10% өседі. Мұндай шешімді компанияның негізін қалаушы акционері Александр Машкевич мемлекет басшысының үкіметтің кеңейтілген отырысында берген тапсырмаларынан кейін шұғыл қабылдады. Бұл туралы компанияның ресми баспасөз хабарламасында айтылған. Бүгінде мекемеге қарасты кәсіпорындарға 65 мың адам жұмыс істейді. Айта кету керек, жұмысшылардың жалақысы соңғы рет 2012 жылы ғана 20% артқан. Қазір жалақыны өсіріп қана қоймай, жаңа жұмыс орындарын құруға да мүмкіндік туды деп мәлімдейді Александр Машкевич. Компанияның негізін қалаушы бұны ұлттық валютаның бағамын белгілеумен байланыстырып отыр.